Тарих Агай. Қара таудың басынан көш келеді. Көшкен сайын бір тайлақ бос келеді. Ел жұртынан айрылған жаман екен. Қара көзден мөлтілдеп жас келеді. Сәлем достар, бүгінгі тақырып қазақтың басынан өткен қилы кезең 1931 және 33 жылдар аралығында өткен ашаршылық туралы болады. Егістікті, жерді тартып алу, азық түлікке дейін налог төлендіру, ол қазақтардың жағдайын ашаршылық пен бозғындық күйге түсірді. Достар, енді осы тақырып туралы жас тарихшылардың ойларын білсек. 1931-1933 жылдар аралығында болған ашаршылық, қазақ халқының басына түскен, қазақ ұлтының басына түскен ауыр трагедия, зұлмат заман болды. Бұл зұлматтың себеп салдарынан қазақ халқы шекара асып, Қытай асып, Ауған асып, үнді жеріне басып, Түркияға жол алды. Егер бұл ашаршылық болмаған кезде, біздің халқымыз бүгінгі күннің санынан 2-3 есе көп болар ма еді? Ал халықтың санына келетін болсақ, ашаршылыққа дейін халықтың саны 6,2 миллион болса, ашаршылықтың кесірінен 2 миллионға жуық адам қайтыс болды. Яғни зардабын шекті. Ал қалған 1 миллионы шетел асып кетті. Сол уақыттарда Торғай ауданының басшыларының мәліметтеріне сүйенсек, 1938 жылдарда әр адам басына 56 килограмм азық түлік және бірақ мал бас қалғанын туралы мәлімет келтіреді. Және олар 6 айдан соң барлығы таусылатын туралы да дабыл қағады. Сол уақыттарда ауыл аймақты аралап жүрген Ғабит Мүсірепов бір киіз үйдің ішіне кірсе, өзінің туысқандарының етін жеп жатқан, ашықтан зарлап жатқан қыздың көрінісіне тап болады. 1932 жылы қасіретке ұшыраған халықты құтқарамын деген мақсатта ұлт зиялылары Голощёкинге хат жазады. Тарихта бұл бесеудің хаты деп қалды. Хатта Қазақ ауылында халық жағдайы қасіретке айналып барады. Байларды, орташаларды, кедейлерді қамтығаны, күштеп ұжымдастыру мен отырықшыландыру, алым-салық жинаудағы қиянаттарды жұрттың жаппай аштық пен індетке ауа көшіне әкеліп соққандағы шыншылдықпен баяндалады. Хаттың авторлары жазушы Ғабит Мүсірепов, Қазақ мемлекеттік баспасөзінің меңгерушісі Мансұр Ғатауллин, Алматы конфузының басшысы қызметкерлері Емберген Алтынбеков пен Мұташ Дәулетқалиев, Қазақ әксір мемлекеттік жоспарлау комиссиясының сектор бастығы Қадыр Қуаныш қуғынға ұшыратылды. Ал Тұрар Рысқұлов болса, Сталинге 35 беттен тұратын хат жазады. Сонымен бірге Сталиннің қабылдауында да болды. Елінің қамын жеген Тұрар Рысқұловтың арқасында біраз адам аман қалды. Өкінішке орай, қазақ халқының қамын ойлаған, өздерінің басын бәйгеге тіккен ұлт зиялылары атылды. Оның ішінде Тұрар Рысқұлов та бар еді. Ұлт зиялыларының атылуы туралы жас тарихшылардан сұрап көрейік. Ұлт зиялыларын негізінен аттыру себебі, ол негізінен орталықтанған кеңестік одақтың саясаты болды. Солардың құрбандары, яғни Сталиннің, Мирзаянның Сталинге жазған хатында Мирзаян айтады, 8 мың адамды, ал бірінші категория бойынша, 8 мың адамды екінші категория бойынша жазаладық. Және бұл көрсеткіш 1600 адамға асылып орындалды дейді. Және де Мирзаян осы хатында Сталиннен тағы да 1600 адамға ату жазасын беруді сұрайды. Бұл жылдары атылған адамдар, яғни ұлт зиялылары, олар қазақтың элитасы болады. Яғни қазақтың аспандағы самалап тұрған шоқ жұлдыздардың өзі ғана еді. Бұл жылдары атылған кісілердің қатарына Тұрар Рысқұлов, мәселен, Міржақып Дулатов, Ахмет Байтұрсынұлы, Сәкен Сейфуллин, тағы да басқа да ұлт зиялылары, Смағұл Садуақасов деген сияқты басқа да ұлт зиялылары жатады. Бұлардың аттыру мақсатындағы Сталиннің, яғни КСРО-ның үкіметінің басты саясаты бұрынғы түркі халықтарының ішіндегі қазақ халықтарының аяғына балта ұру болған.
Және тағы бір деректерде Талас Омарбек өзінің 20-шы ғасырдың басындағы тарих мәселелер еңбегінде былай жазады. Қазақтардың интеллигенциясын құру грузиндердің интеллигенциясынан 2 есе, орыстардікінен 3 есе, өзбек интеллигенциясынан 5 есе үлкен болды деп жазады. Ал достар, сіздер қалай ойлайсыздар? Өздеріңіздің пікірлеріңізді астына жазып отырыңыздар. Егер шындығын айтатын болсақ, ашаршылық болмағанда қазақ халқының саны қазіргідей 18 миллион емес, 45-50 миллионға дейін жететіні хақ еді. Ал достар, өздеріңіз қазір ойлап көріңіздерші. Бір күн тамақсыз жүріп, шыдай аласыздар ма? Егер осы ашаршылық туралы толығырақ мәлімет алғыларыңыз келсе, e-history.com сайтына кіріп оқиыңыздар. Тарих Ағай.